Сәлеметсіздер ме, 4-ші сынып білімі. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы кеңістіктік геометриялық фигуралар, көлемді өлшеу. Сабағымыздың мақсаты миллиметр куб, сантиметр куб, дециметр куб, метр куб өлшем бірліктерін қолданып өлшеу. Ендеше экранға мұқият зейін салып қарайық. Мына суреттер сіздерге таныс па? Оларды қайдан көруге болады? Олар қандай геометриял фигуралар? Бұл заманауи ғимараттарды Нұрсұлтан қаласынан көруге болады екен, иә балалар. Осы құрылыс ғимараттарына ұқсас геометриял фигуралар бар. Олар шар, пирамида, цилиндр, текше. Шар – болашақтың музейі. Пирамида – бейбітшілік пен келісім сарайы. Цилиндр – 15 қабатты Марден бизнес орталығы. Текше – эталондар орталығы, Қазақстан стандарттау және сертификаттау институты. Соныменен цилиндр, текше, конус, шар, пирамида, кеңістіктік геометриял фигуралар. Ендеше бірінші тапсырмаға назар аударайық. Кеңістіктік фигуралардың атауын есімізге түсірдік. Олардың қайсысы ішіне қырлары 1 сантиметр болатын көп деген кішкентай текшелерді салуға ыңғайлы қорапқа ұқсас. Бұл қораптың ұзындығы 5 сантиметр, ені 3 сантиметр және биіктігі 4 сантиметр. Бұған қырлары 1 сантиметр болатын қанша тексе сиятынын есептеп көрейік. Арман өз есептеуін жүргізген болатын. Ол бір қатарда қырлары 1 сантиметр болатын қанша текше бар екендігін санады. Яғни, ұзындығын еніне көбейтіп, 15 текше. Содан соң, осындай қатарлардың санына, яғни оны 4-ке көбейтті. Нәтижесінде 60 текше. Яғни, бұл қорапқа, бұл көлемі 60 сантиметр куб текше сияды екен. Ары қарай, осы бағытта ә тапсырмасын орындайық. Бұл тапсырманы орындау барысында, кеңістік фигуралардың атауын біліп және ажыратады, көлемді текшелермен 1 сантиметр кубпен өлшеп табасыздар. Ендеше тапсырманы орындайық. Орындап болсақ, жауабымызды экрандағы жауаппен тексерейік. Жауабы 144 сантиметр кубқа тең. Мен сіздерде де осындай жауап шықты деп ойлаймын. Жарайсыңдар балалар. Ары қарай көлем өлшем бірліктерін еске түсірейік. Бұл көлем өлшем бірліктерін есте сақтауға тырысамыз. 1 сантиметр куб тең 1000 миллиметр кубқа. 1 дециметр куб тең 1000 сантиметр кубқа. 1 метр куб тең 1000 дециметр куб. 1 дециметр куб тең миллион миллиметр кубқа. 1 метр куб тең миллион сантиметр кубқа. 1 литр су тең 1 дециметр куб. Осы көлем өлшем бірліктері есімізге сақтап алайық. Бұл жерде 1 сантиметр куб барлық қыры 1 сантиметрге тең текше. 1 дециметр куб барлық қыры 1 дециметрге тең текше. 1 метр куб барлық қыры 1 метрге тең текше екен. Осы кестені пайдалана отырып, екінші тапсырмаға назар салыңыздар. Бұл тапсырмада салыстыру берілген. Бұл тапсырманы орындау барысында сіздер көлемнің өлшем бірліктері мен олардың ара қатынастарын білесіздер, көлемнің өлшем бірліктерін салыстырасыңдар. Дайын болсаңыздар, тапсырманы орындауға кірісейік. Тапсырма дайын болса, нәтижемізді тексерейік. 5 метр куб тең 5000 дециметр кубқа. 5 дециметр куб тең 5000 сантиметр кубқа. 10000 сантиметр куб артық 5 дециметр кубтан.
1 метр куб артық 10 000 сантиметр кубтан. 5 сантиметр куб тең 5 000 миллиметр кубқа. 1 дециметр куб артық 500 000 миллиметр кубтан. Жарайсыңдар, өте керемет. Сен зерттеушісінің айдары бойынша 3-ші тапсырмаға назар аударыңыздар. Қырлары 3 сантиметр болатын жасыл ағаш текше, қырлары 1 сантиметр болатын текшелерге бөлінді. 3 жағы боялған неше текше алынады? 2 жағы боялғанша, 1 жағы боялғанша. Осы бойынша кестені толтырамыз. Бұл тапсырманы орындау барысында сіздер текшенің көлемін өлшеп, боялған текшелердің санын таба аласыңдар. Олай болса, тапсырманы орындауға кірісейік. Болсақ, экранға назар аударып, жауабымызды тексерейік. Барлық текшелердің саны 27 екен. 3 жағы боялған текше 8, 2 жағы боялған текше 12, 1 жағы боялған текше 6 екен. Жақсы балалар, жарайсыздар. Бүгінгі сабағымызды жинақтау мақсатында математика күнделікті өмірде айдарына назар салайық. Қай ыдыстағы суды берілген текшеге ауыстырып құюға болады? Бізге берілген текшенің көлемі 8 дециметр куб. Біз білеміз, 1 дециметр куб текше пішінді ыдысқа 1 литр су сияды. Ендеше осы тапсырманы орындауға кірісейік. Бұл тапсырманы орындау барысында сіздер көлемнің өлшем бірліктері мен олардың арақатынасын білетін боласыздар. Көлемді өлшеуге арналған өлшемдерді анықтайсыздар. Ендеше тапсырманы орындайық. Тапсырма орындап болсақ, экранға назар аударамыз. Көлемі 8 дециметр кубқа 5 литр шелектен су ауыстырып құюға болады екен, және 8 литр бөтелкеден суды ауыстырып құюға болады екен. Өте жақсы, тамаша тапсырманы орындадыңыздар. Оқушылар, сіздерге барлығы түсінікті болды деп ойлаймын. Олай болса, үйге тапсырма, номер 10-ші тапсырма. Ендеше, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.